Азамат Маратбекұлы Тоқтаубаев Қылмыстық кодекстің 293 бабының 3 бөлігімен 188 бабының 1 бөлігімен кінәлі деп танылып, оған Қылмыстық кодекстің 293 бабының 3 бөлігімен 7 жылға бас бостандығынан айыру жазасы, Қылмыстық кодекстің 188 бабының 1 бөлігімен 3 жылға бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалсын. Қылмыстық кодекстің 58 бабының 3-6 бөліктеріне сәйкес, қылмыстық құқық бұзушылықтардың жиынтығы бойынша Алматы облысы Талғар аудандық сотының 2024 жылғы 17 қазандағы үкімімен Тоқтаубаевқа Қылмыстық кодекстің 106 бабы 2 бөлігінің 7 тармағымен тағайындалған 7 жыл 6 айға бас бостандығынан айыру жазасының өтелмеген мерзімін ішінара қосу жолымен Азамат Маратбекұлы Тоқтаубаевқа түпкілікті 15 жылға бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалсын. Жазасын қылмыстық атқару жүйесінің орташа қауіпсіз мекемелерінде өтеу белгіленсін. Тоқтаубаевқа жазасын өтеу мерзімі үкім заңды күшіне енген күннен бастап есептелсін. Күзетпен ұстау бұлтартпау шарасы үкім заңды күшіне енгенге дейін өзгеріссіз қалдырылсын. Қылмыстық кодекстің 62 бабы 3 бөлігінің 2 тармағына сәйкес Тоқтаубаевтың 2024 жылғы 4 қазанынан бастап үкім заңды күшіне енгенге дейінгі күзетпен ұстауда болған уақытының бір күні орташа қауіпсіз мекемелерде бас бостандығынан айыру түріндегі жазаны өтеудің 1,5 күні есебімен жаза мерзіміне есепке жатқызылсын.